Қарлығаш пен Дәуіт. Бір қарлығаш жарға ұя салды. Сосын ол балаларына тамақ әкелсе, жыланды көріп кетеді. Сосын көмекті іздей бастайды. Бірінші көкектен сұрайды. Көкек, көмектесші маған, жылан менің балаларымды жегісі келген. Сосын көкек былай айтады. Кешір, бірақ та мені бүркіт қонаққа шақырған. Сосын ол қарғаны көреді. Сосын қарға көмектесші, жылан менің балаларымды жейін деген. Сосын ол былай айтады. Мен үйленгелі дейін дегенбін. Мені мазалама деді. Сосын ол кетті. Сосын ол үйге бара жатып, оны Дәуіт көреді. Қарлығаш, неге жылап отырсың? Жылан менің балаларымды жейін деген. Мен көмектесемін деді. Сосын ол арқасына мініп қарлығаштың, олар ұшып кетеді. Сосын келгеннен кейін жылан жақын тұрған. Сосын ол көздерінде үстіне мініп, екі көздерінде ағызады. Сосын қарлығаш жылан құлап, қарлығаш риза болды да көмекке. Сосын олар дос болды да бірге өмір сүрген.